Иә, маған жалоба жасаған видеолар ғой. Соның бәрін ана ғой, Бударов жасап жүрген, ёб твою мать. Соловьевқа жазып, депутатқа жазып, бүкіл блогерларға жазып. Нені, жалоба жазыңдар деп па? Иә, анаған, мынаны отырғызайық деп, көмектесіңдерші деп. Соловьев әлі сөйлеп жүр ма бірдеңке деп сен туралы, қойды ма? Жоқ, қойды, қойды. Ана прокурор келем деді ғой, прокурор генеральный. Қайсысы, орыс, россиянікі ма? Иә, сол бізді отырғызға келем деп мәжбүрленген ғой ол. А, негізі түпкі мақсаты сол дейсің ғой. Отвечаю, мен, Диас, сен де барсың Иә. тізімде.